6 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Алейкум алаш эли. Армысыздар, құрметтуу достор. Аптайын алып өздериңизбен кайта кавышканыңызга шын жүрөктөн кубанычтымыз. Солай эмеспи? Албетте. Эфирде биздин достарыбыз асыга күтөтүн өнөрлөркен балалар хабары. Достор, өткөнүн унутпаган, батырын улуктаган элимизде үлкен мереке. Бул мереке тогуру бийик тәуелсиздик мерекеси. Армандарды жакындатып тымалыс. Біздің жаққа жеткен екен жылағыз. Егемендік ел бақыты ертеңі. Ол қалай құтты болсын қуаныш. Өз елім, өз жерім, өз тілім. Кермет қой түйсінгенге бұлығым. Алға қарай қарышта дами түскен Қазақстанның төрт құбыласы тең бүгін. Кен байта, көз жетпейтін жерім менім. Таулы орман жасыл жайлау келім менім. Бүгінде бар әлемге даңқы жетті. Тәуелсіз Қазақстан елім менім. Тәуелсіздік ол біздің ең басты құндылығымыз. Біздің тәуелсіз ел болғанымызға биыл 32 жыл толды. Біз тәуелсіздікке ансап, қаншама қанымызды төгіп жеткен халықпыз. Ата-бабаларымыз азат күнде тек армандап қана ғұмыр кешкен жоқ. Сол жылда күресіп те жүрді. Дұрыс айтасың, Еламан. Сол ата-апаларыңыздың арманы орындалып, 1991 жылы 16 желтоқсан күні Қазақстан Республикасы өз тәуелсіздігін алды. Еліміз тұғыры биік тәуелсіздігін алғанда қуанбаған адам болмаған шығар, иә? Иә, бұл күн аталарымыз айтқандай ақ түйені қарны жарылған күн. Біздер үшін бұл жылдар соншалықты көп болуы мүмкін. Бірақ бұл бүтіндей бір ел тарихында тек қана аз ғана уақыт. Яғни төрттен бірі ғана. Қанша аз болғанымен егемен еліміздің дамуы жаңғыл жолына түсті. Бүкіл әлем бізді танитын болды. Қош, сен шетелде болып па едің? Мен білмеппін сен алысқа барғаныңды. Ой, енді барып келген достарым айтқан солай. Бір армандайын десем, құпиямды ашып қоясын. Оданша әсем әнге кезек берейік. Әңгімемізді әннен кейін жалғастырамыз. Yeah.
Kazakstan'ın baylığı өте көп және қазынаға бай ел. Біздің еліміздің табиғаты да өте көркем. Барлық жыл мезгілінде даламыз жайнап тұрады. Біздің Қазақстан көп ұлтты мемлекет. Барлық халқы тату-тәтті достырады. 130-дан астам ұлт пен ұлыстар мекен еткен татулық пен ынтымақтың талбесі емес пе? Келістік. 130 ұлт дедің бе? Дәл сол ұлыс өкілдері достық биін билеп бермекші. Тамаша, онда не тұрыс, бірге тамашалайық. Алдымен ата-бабаларымызға, аға-әпкелерімізге алғыс айтамыз. Біздің кішкентай достарымыз ізгі тілектен өлеңмен өрнектеп жырға қоспақшы. Балалардың балдырлаған бал тілін тыңдаймыз десеңші. Отан жазған Мұқағали Махатаев, мен оның түнін сүйем, күнін сүйем. Ағынды өзен асқартау күлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем. Мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жандығын сүйем құбырлаған. Бәрі маған отан деп сыбырлаған. Жаным менім кеудемді жарып шықты. Бос тұлғайы бол оныш ролдаған. Отан, отан, бәрінен бейді екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп етем. Отанды сүймеуін де күйік екен. Отанды сүйгенің де күйік екен. Жаным менім Қазақстан. Құт сенің топырағың, орманың көлің бау бағын, Кастилиян қазағым, найзаның ұшымен қорғаған, Қақым менің мұқты ғой, ата-бабам әр қашан салтастырын сақтаған, Әрбір қазақ батыры желбіреткен көкті ғой, Кен байтақ жеке қазағым, егіндегі мал жағын, Күзде піскен еңді жинап алып ас қылған, Аман болсын ел жұртым, тыныш болсын отаным. Нанда өмдің исі менмен дәлуа, нанда адамның еңбегімен алуа, нанда адамның анасы тағалы, насыз еде қайымыздың сәнуа. Қыстар қайтты ән сал, бұт торады аспанды, қыс теледі жар салып, күзгі суық басталды, жамбыр-жамбыр жалабен қорықпайын спесеңен. Отбасым менің бақытым, отбасым менің шаттым, отбасым барда ешқашан үзілмес менің үмітім. Өте жақсы, шетінен өнерлі, өлендері қандай керемет. Енді жастар найдарына кезек берейік. Бүгін бізде қонақта болашақ чемпиондар, спортшылар келді. Сәлем, хабарымызға қош келдің. Сәлем, қош көрдік. Таразымның жігіттер тарлан екен деп бекер айтпаса керек. Мұнымен келіспеске болмас. Өзіңді таныстырып өтсең, қай мектепте оқисың, аты жөнің кім? Мен Жолдыұлы Арсен Сәбитұлы, Нарғоз Данаев атындағы орта мектебімнен 9-шы сынып оқушысымын. Спорттан қай түрмен айналысасың? Мен бокстан, бокс спорт түрімен айналысам. Қандай танымал спортшыларды білесің? Бекзат Сатарханов, Геннадий Головкин, Бақтияр Артаев, және де одан көптер танимын. Ал солардың ішінен қай спортшыны өзіңе үлгі тұтасың? Қазақтың әр чемпион балдары мен үшін үлгілі. Бұл спорт түрі саған несімен ұнайды? Бұл спорттың түрі маған техникасы ұнайды.
керемет. Көптеген жарыстарға қатысып жүрсің. Кейде қатты соққа аласың. Сондай кездерде спортты тастап кеткің келмей ме? Әлі әзір қатты соққа алған жоқпын, но спорт тастауға ойым да жоқ. Түрлі жарыстарға қатысып, оқу үлгерімің төмендеп кетпейді ме? Қалай үлгересің? Көптеген жарыстардан топ жарып жүрсіңдер. Медальдарың көп шығар ә? Мен көп жарыстарға қатысып келатырмын. Бразилияда Рио-де-Жанейро қаласында өткен дүниежүзілік жазғы гимназия ойындарына қатысып, ояқтан чемпион болдым. Қазақстан Республикасының чемпионымын, Жамбыл облысының екі дүркін чемпионымын. Спорт пен білімді бірге алып жүруге тырысамын. Ал енді бізге осы бокстан бір-екі жаттығуларды көрсетіп жіберсең, көшеде өз-өзімізді қорғауға керектілерін үйретіп жібер. Көшеде өзімді қорғау үшін, если сен солақай болсаң, сол қолмен ұрған дұрыс, ал оңақай болсаң, оң қолмен ұрған дұрысырақ. Мысалы, мен солақаймын. Көшеде маған бұзақылар тиіссе, мен сол қолмен ұрамын. Ал если оңақай болсам, оң қолмен ұрамын. Тәуелсіз елдің ұландары қашанда жүйрік. Рас, киелі Жамбыл жерінде талай спорт балуандары дүниеге келген. Жақсылық Ішкемпіров, Ермақан Ибрагимов, Бақтияр Артаев, Зүлфия әпкеміздің еңбегі бір төбе. Өз кезегін күтіп тұрған біздің келесі достарымыз ел тәуелсіздігінің 32 жылдық мерекесіне арнап, өздерінің ән шашуларын тарту етпекші. Кезегін берсек.
байтақ жерімен мақтанамын. Қазіргі уақытта Қазақстан көп деген елдер біледі. Дұрыс айтасың. Қазақстан қазақ халқының атамекені. Бүгінгі бейбіт те шуақты күнді бағалап, сабағымызды жақсы оқу біздің міндетіміз болуы тиіс. Қазақстан гүлдене берсін. Мәңгілік елге айналып, дамыған елдердің қатарына көрінейік. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, бақытымыз баянды болсын. Біз бақыттымыз, өйткені бейбіт елдің ұландарымыз. Болашағымыз бірлікте! Терем, бул жалганда бактап бай өтөрөм. Жерде жүрүп жолкумун биз жалганда, аламанды атасырмай кетерим. Казак болуп туманда терем, өкүнүш менен өрттөрүм өтөрөм. Касепти домбраны колго алмай, конурунду әвенетпей кетерим. Мен казакым боюмда кан казак, мен казакым эч кайтынан казак. Қазағым бақтым бағына, баршан не қуатса кем бар қазақ. Мен қазағым түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазағым мен айтатын жыр қазақ. Сеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып тумағанда етерім, қалай ұтысқа байрақтарды көтерім. Жеті бірдей қазынанан айырылып, жеті тамды жаттай алмай кетерім. Қазақ болып тумағанда етерім, қонақ шайын шайын білмей кетерім. Құмыс шуат қазғарта құртмайсыз, қадыр қашып қарным ашып өтерім. Мен қазақым бойымда қан қазақ, мен қазақым еш қайтынан қазақ. Бір қазағым бақтығым бағына, баршан не қуатса кем бар қазақ. Мен қазағым түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазағым мен айтатын жыр қазақ. Сеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ. Қан қазақ, мен қазағым еш қайтынан қазақ. Бір қазағым бақтығым бағына, баршан не қуатса кем бар қазақ. Мен қазағым түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазағым мен айтатын жыр қазақ. Сеу болсы, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ. Мен қазағым бойымда қан қазақ. Мен қазағым еш қайтынан қазақ. Бір қазағым бақтығым бағына, баршан не қуатса кем бар қазақ. Мен қазақым түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақым мен айтатын жыр қазақ. Сеу болсы, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде